министр Сагадиев, және министр Султанов, өзі республикалық мәртебесі бар мектеп-интернатта ауыл балармен бірге оқыды. Мен өзім осы интернатта олармен бірге оқыдым. Сондықтан да бұл мәселе бізге жақсы таныс. Осындай мектептердің даму біз үшін өте маңызды. Барлық оқушылардың 48% ауыл мектебінде білім алады. Соның ішінде 55 мыңға жоқ бала мектеп-интернаттарда оқиды. Олардың арасында дарынды балалар да көп. Сондықтан ауыл мектептеріне, ауыл балаларына жағдай жасау елбасының басты назарында. Осы жұмыстарды атқару үшін келесі мәселелерге көңіл бөлуіміз керек. Ахмет Байтұрсыновтың мектептің жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектепте сондай болады деген сөзі бар. Сондықтан, біріншіден, ұстаздың беделін, интернат педагогтарын мәртебесін көтеру қажет. Осыған байланысты, Ерлан Кенжегілеуұлы, сізден тиісті ұсыныстар күтемін. Екіншіден, барлық мектептерде инфрақұрылымды дамытып, интерактивті құралдар мен интернеттің болуын қамтамасыз ету қажет. Бұл үшін тиісті қаржы бөлінуде. Біз бұл жұмысты ауыл мектептерінен бастаймыз. Бастама ретінде алғашқы интерактивті құралды осы Мирас мектебіне сыйлап отырмыз. Сіздердің міндеттеріңіз осы құралды тиімді пайдаланып, балаларға дұрыс білім беру. Баршаңызға жұмыста сәттілік тілеймін. Аман сау болыңыздар.